Бесінші адам. Бесінші адам мансапты, көрікті, әдемі, сондай бір әйел адам зинаға шақырса, мен Құдайдан қорқамын деп бұрылып кеткен адамдарды Алла Тағала махшар әлемінде марапаттайды деген. Ешқандай не кедергі жоқ, әйел адам бәрін жасап қойды. Ешқандай ешкім саған кедергі болмайды. Гостиницаға шақырды, номеріне бардың, есік қолтаулы, ешкім көріп тұрған жоқ сені. Бірақ Құдайдан қорқып, бұл мен білгенім жоқ сіздің бұндай нәрсеге деп кетіп қалсаң, онда не болды? Осы есепке алынды. Құдай бәрін кешірем деп айтқан екен ғой, кешіреді ғой деп кірісіп кетпе. Ғалымдар айтады, Алла тәубені қабыл қылады дейді. Абу Зар сұрайды ғой, ярасыл, күнәні кешіре ме? Кешіріледі. Тәуба қылсам ше, тәуба қылсам кешіреді. Күнә істесем ше, жазылады. Тәуба қылсам ше, кешіріледі. Кете береді. Ғалымдар айтады, сол зинаның үстінде өлімін кеп қалса, содан қорқамыз дейді. Тәубаң келе алмай қалады ғой. Тұр, сол зина істеп жатқан кезде өлім періштесі кеп қалса саған, жаныңды сол жерде алып кетсе, саған жағдайың қиын болады. Сен гарантияң бар ма? Сол аман есен бітіріп соны. Қайтадан тәуба қылуыңа. Тәубаның шарттары бар өзі. Кешірім сұрадым, қайтадан істеймін деген ниет болса, тәубаң қабыл болмайды. Ол тәубаның үш шарты бар өзі. Сол жерде Аллаға уәде бересің, бол істемей бітті. Көзіңнен жас емес, қан шығып жылауың керек. Я Алла, мен кешір, мен білмей қалдым. Демек, сондай зина жолдан өзін Құдай үшін деп тыйған адам, жаман жолдан тыйылған адам не екен, ол марапатталынады. Құрметті жігіттер, бізде кішкене намыс болу керек. Мен мына шет мемлекеттерді көрдім, біраз мемлекеттерді көрдім. Бірақ біздегі мына Алматыдағы Сейфуллин көшесінде көшем әлі жерде көрген жоқпын. Өте ұят болды. Намыс жоқ кейбір жігіттерден. Сол қыздарға барып атқан жігіттерде намыс жоқ. Өзінің қарық көз қарындасына барып отыр. Мен қазір қарап отырсам, мынау үлкен қымбат көліктер мініп жүрген азаматтарды көремін. Бізде Әл-Фараби проспект, Әл-Фарабиде түнде сондай гонка ұйымдастырады екен, бұлар жарысады екен, пырылдап тұрып. Қымбат үлкен джиптермен, да? Сондай машинаға мінген адам, демек жағдайы бар адам ғой ол. Мүмкіншілігі бар. Басқа адамдарға қарағанда бір жағдайы бар адамдар мінеді ондай машинаны. Оны жүргізудің өзі проблема ғой. Күнге қанша бензин қымбаттап кетті қазір, дұрыс па? Бұны былай түсінсек, сондай жағдайың бар ма? Мысалға, мынау біздің ата-бабаларымыз тұлпарлары ерекше болады екен. Батырлардың тұлпары ерекше тұрады екен, оған мынау духы жоқ жігіттер мінбейді екен. Сен ол атқа мінсең, өзің шарттары бар. Сен бірінші сапта жүруің керек. Бірінші удар сен беруің керек. Дұшпанға жолыққан кезде өзің шарттары бар. Оны бәрі біледі, оған духы жоқ адамдар мінбейді. Оған арыстан жүрегі бар батырлар ғана мінеді атқа. Сол тұлпарлар қазір темір тұлпарға ауысты бізде. Біздің уақытымызда қазір темір тұлпарлар солар жұмыстарын атқарады. Сен сонда Гелинванге міндің ба, соған жараса жүрсе енді. Демек сен батырсың сен. Батырсың ба, сен үсек тұяқ мәселемен айналыспа. Сен үлкен мәселемен айналыс. Қоғамда болып жатқан нәрселермен айналыс. Өзіміздің қара көздерімізді сенде көмектес бар. Мүмкін ол еркенен тұрған жоқ, оған демек ақша керек. Жігіттерді ұйымдастыр, қазақтың мықты жігіттерін ұйымдастыр да жұмыс тауып берсін қара көзімізге. Саған ақша керек па? Беріп тұрамыз ойымды ма? Өтініш, тұрмашы мына жерде сен. Біздің қыздарымыз, жігіттер біздің абыройымыз олар. Олар етегін ашқан кезде біз жігіттер ешқашан еңсемізді көтере алмаймыз. Ер азаматтардың абыройымен қыздармен теңеседі екен. Қайсы бір ұлттың қыздары етектерін жауып, өзге ұлттың жігіттеріне көріне алмай жүрсе, ол елдің жігіттері еңсесі биік жүреді екен. Бізге барған сайын абырой келеді екен. Мына уақытында мына патшалар бір жерге жорық жасаудан алдын өзінің тыңшыларын жібереді екен. Олардың жұмыстары сол жердегі олардың қыздарымен байланысу. Егер олардың қыздарымен байланысып іске асыралса, одан кейін бар ол мемлекетке не кіріп барады екен. Екі мемлекетті көздейді екен, сөйтіп екі жаққа елшілерін жібереді. Бір мемлекеттен біреу елші келді. Не істедіңдер? Олардың қызымен байланысу мүмкін емес дейді. Әйелдерін, қыздарын өте қатты қорғайды дейді. Жігіттер намысы дейді. Олармен танысу былай тұрсын қарай алмады қыздарына дейді. Ана патша айтады екен, ол мемлекетке барып керек емес онда. Бесполезно. Олар қыздарын қара көздерін қалай қорғаған болса, ертең жерлерінде отанын сүйіп қорғайтын жігіттер олар, намысы жігіттер ғой себебі. Оларға бармай ақ қояйық, бекерге таяқ жеп қаламыз. Одан екінші елші келеді екен басқа мемлекеттен. Сендер не істедіңдер?
танысу былай тұрсын, біз жүрдік олармен дейді. Спокойно бәрі дейді. Вот соған барамыз дейді. Ана қыздарын қорғамаған жігіттер ертең мынақтан соққы берген кезде ол тастап-тастап қашып кететін жігіттер олар дейді. Намыс жоқ қой себебі. Қара көзін қорғамаған қыздарда намыс жоқ. Құрметті бауырлар, ол біздің қарындастарымыз, біздің қара көздеріміз. Біреудің қасына барып сұрастырсаң, сен туысың болып шығады. Не нағашы жұртыңнан, не өз жұртыңнан, не қайын жұртыңнан біреу болып шығады сол қара көз. Сол үшін жаңадай темір тұлпарға міндің ба, сен соның лайықты жүру керек. Құдай берді, бәрін ерден сұраламыз. Пайғамбарымыздан әрбір нығметтен сұраласыңдар. Саған Алла Тағала сондай мүмкіншілікті, Әл-Фараби пырылдап жарысусын берген жоқ ондай мүмкіншілікті. Демек сондай мүмкіншілік бар ма? Сен не елдің мүддесіне жұмыс істе. Пайғамбарымызға қай жаста пайғамбарлық келді? 40 жаста. Абу Бакр қаншада еді жанындағы? 37 еді. Омар ше, 30-дан сәл ғана асқан жігіт еді. Али тіпті жас бала еді. Пайғамбарымыздың жанындағы жігіттердің бәрі осы жастағы жігіттер болған. Бірақ олардың істеген шаруаларын қарап отырсақ, міне, сонда олардың істеген амалдарымен әлемге ислам шықты.